Сәлем. Оу, ханымдар, мен бәрін түсіндірейін. Мен, түсінесіңдер ме, мен де ханшайыммын. Тоқта, не? Иә, мен ханшайым Вавилоннан, шекер. Әлгі тәтті сайыс шекерлер мекенінен. Біз жайында естіген боларсыздар. Естімесеңдер, өмірден арта алғандарын. Аха. Сен қандай ханшайымсың? Қандай? Шашың сиқырлы ма? Жоқ. Ал қолдарың? Жоқ. Жануардың тілін түсінесің бе? Жоқ. Уландың ба? Жоқ. Қарғыс па? Жоқ. Сен ұрлап кетті ме? Жоқ. Бәрі дұрыс па? Полиция шақырайын ба? Олай болса, сен теңіз мыстанымен келісім жасап, дауысыңды адам аяғына айырбастамаған шығарсың деп ойлаймын. Жоқ. Не деп тұрсың, ондайға кім келіседі? Тек шынайы махаббат сүйсін, білесің бе? Фу, кәпір. Әкең тым қатал ма? Менің тіпті анам да жоқ. Иә, біздің де. Ал енді ең күрделі сұрақ. Адамдар сымбатты сері жігіт келсе, мәселенің бәрі шешілді деп ойлай ма? Иә, сөйтсе не болыпты? Ол шынымен ханшайым. Киіміңді кім тіккен? Ешқашан мұндай көрмеппін. О, бұл ескі киім ғой. Ой, менде де осындай болса ғой, шіркін. Менде де. Менде де болса О, ғой, шіркін. Менде де, шіркін. Маған да осындай керек. Мен тышқандарымды жұмысқа салайын.